Жылдам хабарнама. Шымкентте ауру тарқады. Сәлеметсіздер ме достар. Егер жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, арнамыздағы подписаться және де бір ғана лайк түймесін басып, видеоны соңына дейін тамашалаңыздар. Шымкентте құрт ауруын жұқтырғандар жиіленген. Шымкентте туберкулез науқасына көбейген. Шымкент қаласының санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаментінің бақмандардың мәліметіне сәйкес қалада өткен жылы туберкулезбен науқастандырған саны 324 жағдайға жеткен. Бұл көрсеткіш 2021 жыл сайын салыстырғанда 15 науқасқа көбейгенін көруге болады. Яғни 2021 жылды науқастардың саны 309 болған. Коқтаяқшасын жұқтыру балалар арасында да бөлең алаң салақтаған. Өткен жылы 14 жасқа дейінгі 23 бала туберкулезбен науқастанса, 15-17 жас арасындағы деңгейдегі жасөспірімдер 13 жағдай тіркелген. Вирус жұқтырғандар, бүлдіршіндер ішінде ата-анасы екпеден бас тартқандар бар. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және де видеоларды достарыңызға бөлісе отырыңыздар.